Рамазан Құран айы. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, Құран оқыңдар. Ол қиямет күні иесіне шапағат етеді деген. Рамазан кешірім айы. Алла Тағала қасиетті Құранда былай дейді. Сондай-ақ олар ашуларын жеңушілер, адамдарды кешірім етушілер. Алла Тағала жақсылық істеушілерді сүйеді. Әли Имран сүресі 134-ші аят. Рамазан мейірім айы. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, ең мейірімді жан еді. Ол бір хадисінде мейірім көрсетпегенге мейірім көрсетілмейді деген. Рамазан қайырымдылық айы. Алла елшісі, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, игі һәм сауапты іс жасауға асығыңдар деп үмбетін ізгілікке шақырған. Рамазан құлшылық айы. Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын құлшылық ғибадаты өте мол еді. Намаз менің көзімнің нұры дейтін. Рамазан шүкіршілік айы. Алла Тағала Құранда былай дейді. Әй мүміндер, біз сендерге ризық етіп берген нәрселеріміздің жақсыларынан, яғни адалдарынан жеңдер. Және Аллаға шүкіршілік етіңдер. Егер шын мәнінде оған құлшылық ететін болсаңдар. Рамазан тақуалық айы. Әбу Хурайра айтады. Алла одан разы болсын. Пайғамбарымыздан оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, көбірек жәннатқа кіргізетін амал жайында сұралғанда, тақуалық және көркем мінез деп жауап берді. Рамазан сабырлық айы. Раббымыз Алла Зүмәр сүресінің 10-шы аятында сабырлы болған құлдарын мол сауапқа бөлейтінін былай баяндаған. Расында сабырлылар сауаптарын қисапсыз түрде молынан алады. Рамазан тәубе айы. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, адам баласының бәрі қателік жасайды. Солардың ішіндегі ең жақсылары жасаған қателіктер үшін тәубе ететіндер деген. Рамазан рухани тазару айы. Алла Тағала қасиетті Құран кәрімде, Әй мүміндер, сендерге бұрынғыларға парыз қылғандай, ораза парыз қылынды. Бәлкім, тақуалықты ұстанарсыңдар дейді. Рамазан тозақтан құтылу айы. Ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, өзінің бір хадисінде Рамазан айының үш бөліктен тұратынын, оның біріншісі Алланың мейірімі болса, екінші бөлігі Алланың кешірімі, соңғысы тозақтан құтылу екендігін айтқан. Рамазан жәннатқа кіру айы. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын былай деген. Жәннатта Райян деп аталатын қақпа бар. Ол қақпадан ораза тұтқандардан басқа ешкім кірмейді. Қиямет күні ораза ұстағандар қайда деп жар салынады. Ораза ұстағандар тұрып, сол қақпадан кіреді. Олар кіріп болған соң, ол жабылып, одан басқа ешкім кірмейді.